Павлодарда шаруаларға дизель отынын төмен бағада тарататын кәсіпкерлер наразылық білдірді. Олар әкімдіктің әрекетіне қапалы. Айтуларынша, соңғы уақытта жанармай тек шенеуніктерге жақын жалғыз серіктестікке беріліп жүр. Әкімдік пен ауыл шаруашылығы басқармасы жылда тек LF Trade компаниясына ғана дизель отынын көп бөледі. Мәселен, өткен жылы 20 мың тонна дизель отыны бөлінген болатын. Оның 11 мың тоннасы тек LF Trade-ға ғана берілсе, қалғаны өзгелерден төмен бағада сақтайтын Парнас пен Рымжан компанияларына жетті. Бұл дегенің кәсіпкерлердің, сондай-ақ шаруалардың құқықтарын өрескел бұзу. Айта кетсек, жыл сайын егін себетін көктем мен оратын күз мезгілінде Павлодар облысына мемлекеттен белгілі бір мөлшерде дизель отыны бөлінеді. Ал оны таратумен бірнеше компания айналысады екен. Бірақ соңғы 3-4 жылда тек біреуіне ғана басымдық беріледі дейді жиналғандар. Бәсекелестік ортаға түспеген соң баға да жоғары. Сондықтан олар әкімдіктен дизельді әділ әрі төмен бағада беруін талап етуде. Ал жергілікті атқамінерлер, наразы кәсіпкерлер келтірген дерекпен келіспей отыр. Көктемгі дала жұмыстарын өткізу үшін операторлар ретінде келесі кәсіпорындар анықталған болатын. Олар бірінші LF Trade, жауапкерлік шектеулі серіктестігі ТК Парнас, Рымжан Trade. Наурыз және сәуір айларында жанармай операторлар үшін тепе-тең бөлінді.